Петропавлда ұлыстың ұлы күні қош келдің әз Наурыз мерекелік бағдарламасы басталды. Той думанның бел ордасында аймақтағы меншікті тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы жүр. Қазір ол бізбен тікелей байланысқа қосылды. Айдарбек, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Солтүстік қазақстандықтар күн мен түннің теңелген күнін қалай қарсы алып жатыр? Қайырлы күн Жанар, Армағайын. Я, солтүстік Қазақстан облысында әлі жер жібіп, малдың аузы жерге тимесе де, жергілікті жұртшылық ұлыстың ұлы күнін керемет көңіл күймен қарсы алады. Қазір біз қаланың басты алаңында тұрмыз. Бұл жер құдды бір қыстан шығып жайлауға жайғасқан қазақы ауылға айналғандай. Айналаға ақшаңқан күйіз үйлер тігілген, алтыбақан құрылған. Қыз келіншектер таң сәрден тұрып, қазақтың ұлттық тағамдарын пісірді. Ал балалар асық ату, арқан тартыс секілді ұлттық ойындарды ойнап, мәре сәре болып жатыр. Орталық сахнада жергілікті өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашып жатыр. Жалпы орталық алаңға жиналған халықтың қарасы қалың. Қазір тұрғындармен сөйлесіп, көңіл күйлерін біліп көрейік. Ассалаумағалейкум аға. Аты жөніңізді айтып кетсеңіз, және де бүгінгі мереке қалай өтіп жатыр? Менің атым Бақыт. Осы қаланың тұрғынымын. Мынау үлкен мерем. Жақсы өтіп жатыр, халық көп. Осындай мерендер жиі болсын. Жақсылық болсын. Жалпы Наурыз сіз үшін қандай мереке? Отбасыңызбен қалай тойлайсыз? Наурызда жылда біз балалар, немерелер, ағайын туысқандар бірінің үйіне бірі келіп, құттықтап, біздің үйде үлкен кісілер болғасын, біздің үйде жиналамыз бәріміз. Қазір келіндер үйге барып, дастархан дайындауға кетті. Осы біраз қыдырып, қаладың мейрамды халықпен бірге болып, өткізіп, сосын Алла қаласа, кешке қарай атап өтеміз үлкен мейрамды. Сұхбатыңызға рахмет, ұлыстың ұлы құтты болсын. Айта кетейін, Наурыз тек қана басты алаңда өтіп жатқан жоқ. Бүгін қала бойынша бірнеше мәдени іс-шаралар ұйымдастырылған. Сонымен қатар ауыл аймақтарда, аудан орталықтарында да той думан болып жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Жанар. Айдарбек, ақпаратыңызға рахмет. Қызылжар халқының көңіл күйі көтеріңкі екені сезіліп тұр. Мереке құтты болсын. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы болатын. Жалғастырайық.